Құрметті қазақ елі, ассалаумағалейкум. Мен Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаның қолдауымен өткізіп жатқан көшпенділер ойынына келіп тұрмын. Дәл қазір мен көкпардан шығып садақ атуға бардым. Құрметті қазақ елі, көкпарда Қазақстан құрамамыз 16-0 есебімен өзбек бауырларымызды жеңген болатын, және садақ атуда да біздің командамыз кәдімгідей алдыңғы орындарда келе жатыр. Әрине, көшпенділер ойыны деген бұл қазақтың ойыны деп те айтуға болады. Құрметті достар, жалпы мені ең қатты қуантқан дүние бұл жерде барлық жарыс түрі тек қазақ тілінде өтіп жатыр. Тек қазақ тілінде, көкпарда қазақ тілінде, садақ атуда, жан батуда, кешегі ашылу салтанатында барлығы тек қазақ тілінде өтіп жатыр. Құрметті қазақ елі, Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қолдауымен өтіп жатқан дүниенің барлығы қазақ тілінде өту, бұл керемет жағдай деп ойлаймын. Сондықтан құрметті қазақ елі, бір болайық, командамызды қолдайық.